Армысыздар, бұл қаржылық, құқықтық және цифрлық сауатты арттыруға арналған білген абзал бағдарламасы. Қазіргіде ақпарат дәуірінде заман ағымынан қалмай бәрін білген дұрыс. Біз түсінікті жатық тілде түсіндіреміз, талдаймыз, пайдалы кеңес береміз. Қоныс аудару бағдарламасына қалай қатысуға болады? Ерікті түрде жұмыс күші тапшы аймаққа көшіп барған адамдарға мемлекеттен қандай көмек көрсетіледі? Бүгін осы тақырыпты тарқатамыз. Қоныс аудару бағдарламасы осыдан 7 жыл бұрын басталған. Қазір бұл жоба мемлекет басшысы ұсынған қуатты өңірлер ел дамуының драйвері бағдарламасы аясында жүзеге асып жатыр. Оған Қазақстанның кез келген азамат қатысалады. Одан бөлек шеттен келген қандастарда өз қалауы бойынша жұмыс күші тапшы аймақтарға көшіп баралады. Қоныс аудару бағдарламасына қатысу үшін алдымен жергілікті жұмыспен қамту орталығына барып өтінім беру керек. Үйден шықпай-ақ кеңес алуға да болады. Ол үшін электронды еңбек биржасының ресми сайтын пайдалану қажет. Ол жерде жұмыс күші тапшы өңірлерге қоныс аудару бойынша барлық ақпарат жарияланған. Көшіп баруға болатын өңірдің картасы. Әрбір өңірдің төлқұжатында мектептердің саны, медициналық мекемелер, спорт нысандары және тағы басқа да мәліметтер көрсетілген. Солтүстік пен оңтүстік өңірлердің арасындағы теңгерімсіз жоюға бағытталған. Сонымен қатар солтүстік облыстардың 8 облысы соңғы 10 жылда халық саны азаюы байқалады. Ол ішкі миграциялық, демографиялық жағдайға байланысты. Осыған байланысты мемлекеттің қолдауы бар. Оңтүстіктен солтүстікке көшіру аясында жүзеге асырады. Сонымен қатар тағы екінші тетігі бар. Ол облыс арасындағы ішкі көші-қон бар облыс ішінде. Қазір елде еңбек күші тапшы 6 бірдей аймақ бар. Олар Абай, Қостанай, Павлодар, Ақмола, Шығыс Қазақстан және Солтүстік Қазақстан облыстары. Тап осы өңірлерге ерікті түрде көшіп барған азаматтарға мемлекет тарапынан қаржылай қолдау көрсетіледі. Субсидиядан бастап, оқытуға дейінгі шаралар қарастырылған. Отбасы жағдайына қарамастан әрбір адамға 70 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде материалдық көмек көрсетіледі. Бір жыл бойы тұрғын үйді жалдауға және коммуналдық қызметтерді төлеуге ақша аударылып отырылады. Қоныс аударуға жәрдем көрсететін жұмыс берушілерге де мемлекет тарапынан қолдау бар. Өз еркімен көшіп келген адамдарға жергілікті билік өкілдері тұрақты жұмыс тауып береді. Немесе кәсіп бастауына көмектеседі. Тіпті қысқа мерзімді кәсіби дайындықтан өткізіп, адамдардың тәжірибе жинауына мүмкіндік береді. Бірінші кезекте олардың ауыл шаруашылыққа бейімделген өңірлер, солтүстік өңірлер, сондықтан осыларға көп жетпейтін және механизаторлар қазір дейін дамып жатыр. Оларда сүт товарлық фермаларда жұмысшылары да керек, сүтті сауыншы машинистер керек, сондай әрине жастарды көп шақырып жатыр ол жақта. Жаңа айтып кеткенде Қостанай облысы болса, қазір дейтін оларда машина құрастыру сегменті жақсы дамып жатыр, сол жақтан токерлар керек болып жатыр, жаңағыдай арнайы механизмде жұмыс істейтін азаматтар, оборудование жұмыс істейтін азаматтар керек болады. Биыл мемлекеттен қоныс аударушыларға 9,5 мыңға жуық квота бөлінген. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 1000 квотаға артық. Бағдарламаға қатысуға ниет танытқандар тұрғылықты мекенжайы бойынша мансап орталығына жүгіну керек. Қоныс аудару бағдарламасының олқы тұстары бары осыған дейін айтылған. Алайда үкімет кем-кетігін жойып, жобаның мүлтіксіз жүзеге асуын жіті бақылауға алатындарын мәлімдеді. Бұл стратегиялық маңызы бар жоба. Өйткені қазір оңтүстік және батыс аймақтарда одан бөлек ірі мегаполистерде халық саны айтарлықтай өсіп келе жатыр. Ал солтүстік және шығыс өңірлерде керісінше адам санының азаюы байқалады. Соңғы жылдары солтүстік Қазақстан облысы тұрғындарының саны 22,43%-ға, Павлодар облысының тұрғындары 5,76%-ға, ал Қостанай облысының тұрғындары 8,3%-ға кеміп кеткен. Экономикалық отқарылық сертификат деген атауы жалпы айтқанда ол қаржылай көмек. Оның айтмай есеп счетін аударылады, ақшалай қаржылап есеп ретінде жаңа 4,283,000. Оның жалпы енді үйдің ғана жаңағы 10 миллион сондай алысатын болса, біздер 50%. Мысалы дейтін ауылдық жерлерде үйдің ғана 5 миллион болуы мүмкін, немесе одан да төмен болуы мүмкін. Яғни осы сатып алатын үйдің құны 5 миллион болса, тек қана 2,5 миллион теңге берілетін болады. 50% немесе мына суммадан жаңа 4,283,000 аспайтын қаражат. Бүгінге осы қаржылай, құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине, бұл үшін бәрін білген абзал, аман болайық.